7 мамыр Қазақстан халқы үшін айрықша мереке. Осыдан 32 жыл бұрын, яғни 1992-нің 7 мамырында мемлекеттік қорғаныс комитеті Қазақстанның қорғаныс министрлігі болып қайта құрылды. Сол себепті осы дата отан қорғаушылар күні деп бекітілді. Міне сол күннен бастап елімізде міндет, абырой, ерлікті өзгелерден биік қоятын жандардың мерекесі аталып келеді. Бүгін айбында әскерімізге құрмет көрсетіп, олардың қызметіне баға беретін маңызды күн. Қазақ елі өз мемлекеттігін дамыту жолында әрдайым еліміздің қорғаныс қабілетін нығайтуға, заманауи және кәсіби армия құруға ерекше көңіл бөледі. Есесіне еліміздің әскери жауынгерлік даярлықтың жоғары қарқынды деңгейімен, сапалы жұмылдыру резервімен ерекшеленеді. Ел қорғаны болған хас батырлардың ерлігін білу мемлекет болашағы үшін маңызды, дейді облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменттің қызметкерлері. Ақмола облысы қорғаныс істері жөніндегі департаментінде 14 жылдан бастап қызмет атқарамын. Өзім 2014 жылы осы Көкшетау қаласының басқармасына жұмысқа орналасып, содан бері өзім не әскери жұмысымды атқарып жүрмін. Осы департаментте жұмыс істеп, өте көп нәрселерге үйрендік. Өзім ойлаймын, осы әскери қызметші болу өзіне біріншіден орысша айтқанда дисциплинирует дейді ғой. Өзіміз сондай боп өсіп өніп келе жатырмыз. Сол тағы да айтарым, қазіргі жастарға айтарым, өзіміздің патриоттық сезімімізді оятып, қазіргі міне шақыру комиссиясы болып атыр, жастарға айтарым, келіп өз отан борышын қорғауға шақырамын. Қазір енді көктемгі шақырту науқаны басталды. Наурыз айынан бастап бізде 4 ай өтеді. Қазір енді жастардың көбі отанын сүйет, көрініп тұр, бәрі әскерге барғылары келеді. Көбінесе енді денсаулық жағдайынан жарамды болса, біздер әскерге олар шақырамыз. Көбінде қазір патриоттық сезім оянды деп ойлаймын, өз ойым бойынша. Қоғамға әскерінің рөлі қазір кезде өзіңіз көріп тұрсыздар, дүние жүзінде қанша ахуалдар болып атыр. Мысалға айтсам, не жаңа су тасқыны болып, біздің қаншама әскери қызметшілеріміз көмек жасады халыққа. Ол да бәрі біздің бір жағынан патриоттық сезімі, бір жағынан өз отанын ойлап бүкіл көмек жасап жатыр. Мен соны ойлаймын, осындай жағдайларда біздің әскери қызметшілер өздерін жақсы жағынан көрсетеді. Роль военнослужащего, она особая роль. Әскери қызметшінің рөлі ерекше. Бұл мемлекеттік қызметтің ерекше түрі. Әрбір әскери қызметшінің иығында мемлекетіміздің егемендігі мен қорғаныс қабілетін қорғау бойынша үлкен жауапкершілік жатыр. Сондықтан бүгінгі күні барлық жастарды Қазақстан Республикасының конституциялық заңына және басқа да нормативтік құқықтық актілерге сәйкес өздерінің тиісті әскери борышын беруге шақырамын. Барша ақмолалықтарды отан қорғаушылар мен келе жатқан жеңіс күнімен құттықтаймын. Қазақ батырлары жас ұрпаққа үлгі. Жауынгерлеріміз қасық қаны қалғанша ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен туған жерлерін қорғаумен болды. Қай уақытта болмасын, ер жігіттеріміз еліміздің бейбітшілігін сақтауда аянбай еңбек етті. Бүгінде Қазақстанның елдігі мен егемендігін сақтап қалу осындай жауынгерлерімізден құрылған айбынды әскерге жүктелген. Ал олар болса өз кезегінде бұл міндетті абыроймен атқарып келеді. Осы 14 маусым 2023 жылы Көкшетау қаласы осы 55 он әскери бөліміне шақыртылған болатынмын. Негізі бала кезімнен өзім әскери қызметші болып өскім келетін болған. Өзім әкемді әскери қызметші болған. Біздің жайында негізгі мақсаттарымыздың бірі ол адамдардың мәселелерін шешуге көмектесу болып келеді. Одан кейін қоғамдық тәртіпті бұзушылықтарды, қылмыскерлердің алдын алу біздің ең басты приоритет болып саналады біз үшін. Әскерге келген себебім ол отан қорғау үшін. Өзім еліме, жеріме былай айтқанда қарызымды қайтару, отан үшін және жер үшін
адал қызмет ету, ол мен басты бала кезімде мақсатым болып саналады. Өйткені кезінде ата-бабаларымыз осы Қазақстан еліміз, жеріміз үшін деп отан қорғау үшін жандары пида болған болатын. Ақмола облысының тұрғындарын отан қорғаушы бар күнімен құттықтаймын. Был призван 16 декабря 2023 года. 2023 жылдың 16 желтоқсанында шақырылдым. Колледж тәмамдаған соң әскерге бару туралы шешім қабылдадым. Жалпы ұлттық ұланның негізгі міндеті қоғамдық тәртіпті сақтау және қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Барша қазақстандықтарды отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Қызметіне адал жандар қашанда мақтауға лайық. Талаппен тәртіпті бәрінен биік қойып, елі үшін аянбай еңбек етіп жатқан білікті мамандар қала әкімінің алғыс хатына ие болды. 2012 жылы қарулы күштерде өзім әскери міндетімді атқарып, содан кейін Ақмола облысы полиция департаментіне жұмысқа орналасқан болатын. Күнделікті жұмыста адамдармен қарым-қатынас көмегімізді тигізіп, биылғы жылы Көкшетау қаласына су тасқын салдарынан вокзал аймақтарында адамдарға құтқару жұмыстарын жүргізіп, атқарушы органдарға көмегімізді тигізіп, соның нәтижесінде Ақмола Көкшетау қаласының әкімінің марапатына ие болдық. 7 мамырда өзімнің әріптестеріме және барша ер азаматтарға тілейтінім зор денсаулық, жұмыстарыңызды алға басып, тек қана берген анттарыңызға адал болуын тілеймін. Ең бірінші полиция қызметкерлері берген антына адал болу керек. Әр қашанда адамдарға қол ұшын беруге дайын болу керек. Күнделікті және де жұмыс барысында да ең бірінші біздің міндетіміз адамдарға көмектесіп, заң тәртібін сақтауға міндеттіміз. Көкшетау қаласы полиция департамент бөлімінен екі адам, мен және Краснояр кентінен полиция участкі бір адам марапатталды. Обратилась жительница села Краснояр. Бізге Краснояр ауылының тұрғыны жүгінді. Оның саяжайында иті қалып қойған екен. Су тасқының салдарынан барып алып кетуге мүмкіндік болмады. Сондықтан мен арнайы қызметтерге жүгіндім, бірақ жұмыстың көптігінен бара алмаймыз деді. Бір тұрғыннан қайық алып, өзім барып итті құтқаруға тура келді. Еліміздің шекарасын қорғаған жауынгерлеріміз болсын, ішкі әскер қатарында елдегі тәртіп пен тыныштықты қамтамасыз ететін ұландарымыз бен абзал азаматтарымызға деген ыстық сезім, алғыс пен құрмет ешқашан сөнбек емес. Олар өмірдің мәні, көңілдің жыры, әр отбасының алтын қазығы және туған елдерінің нағыз қорғаны болып қала бермек.